Assalomu alaykum. Қазақстандық кәсіпқой боксшы Қанат Исламнан жақсы жаңалық. Бұл күндері Түркияда жүрген қазақ боксшысы әлеуметтік желіде жазба қалдырды. Онда ол өзінің аман-есендігін білдіріп, жақын уақытта жаңа кездесу болатындығын және оның алдағы күндері жариялайтындығын жеткізді. Бірақ қарсыласы кім, кездесу қайда болады деген тұрғыда ләм мим демеді. Осындай қысқа ақпаратпен ғана шектелді. Мұндай жағдайда біз не демекшіміз? Қанаттың қазіргі амбициясы қандай өзі? Ол соңғы бәсекесінде өздеріңіз білетіндей Канелоға шақырту тастаған болатын. Алайда Канело қайда, Қанат қайда? Канеломен кездесу үшін Исламға супер орта салмаққа кету керек. Сондай-ақ орта салмақтың көшбасшылары Андраде, Чарло бастаған алғашқы ондықтың боксшыларымен жұдырықтасуда бола қоймас. Олардың тарихын біз білеміз. Қазақпын өтірсін жоспарларында жоқ шығар. Бірақ кім біледі? Деметриус жыл соңына кездесу іздеп жүр. Қартаң тарта бастаған Қанат оң жамбасыма келіп қалар деп қарсылас ретінде таңдап қалуға жам емес. Ал шын мәнінде біз Ислам үздік 25-тің ішіне енетін боксшыны оппонент ретінде табатын болса қуанар едік. Жалпы соңғы кездері белсенділігі төмендеп кеткен қазақ жаймен қатардан шыға бастауда. Дәл қазір оған өзінің әлі де бар екенін көрсету үшін атышулы сындардың бірін өткеру керек. Білмейтіндер болса айтайын, Қанат әлі жеңіліс көрмеген. Бір кездері рейтингтердің шыңына дейін жетті. Бірақ содан кейін жылына бір сын өткізумен шектелемін деп ұмытыла бастаған. Қарсыласы кім деп болжамайық, өзінен бір хабар күтеміз. Десе де ел естімеген бір боксшыны тауып алатын болса оған таң қалмаймыз. Өйткені оның менеджері Нельсон Лопес мұндайды жақсы көреді. Не болса да әліптің артын бағайық. Сондай-ақ кеше ғана Садриддин Ахмедовті желтоқсан айында бәсеке өткізетіндігін Инстаграмда жариялады. Мұнда да құпия көп. Алматыда жүрген қазақ сарбазы алда бәсеке. Желтоқсанда мені рингтен күтіңіздер дегеннен басқа жақ ашпады. Демек ол жақын күндері қайтадан Канаданы бетке алады. Сол жақта дайындық жұмыстарын жүргізбек. Бұл ретте де біз Ахмедовке қарсыласыз деп әуре болмай тұрайық. Өзі бір хабарын айта жатар. Дегенмен Садриддин тақырыбына мен жақын күндері бір материал дайындайтын боламын. Күтіңіздер. Ал енді сөз соңында Жәнібек Әлімханұлға оралайық. Өздеріңіз білесіздер, өткен аптада Қазақ стайл өзіне жаңа қарсылас тапты. Ол француз Хасан Ндам Нжикамен шығатын болды. Енді бұл жаңалықты әлем қалай қабылдады? Мұнда Жәнібек көпшілікті ренжітті, өйткені одан бәрі чемпиондықсын күткен болатын. Ал қазақ боксшысы рейтингтің 16-шы нөмірін таңдады. Өте беделді Asian Boxing Info сайты былай дейді. Жазда ғана біз қазақ стайлдың экс-әлем чемпионы Роб Брантты тасталқан еткенінің куәгер болдық. Сосын ол 31 сәтті пайдаланып чемпиондықсын өткізетін шығар дегенбіз. Кемінде үздік үміткерлердің бірімен жолығар деп топшылады. Осы арқылы чемпиондардың есігін қағуы керек еді. Бірақ соңғы жаңалықтан білгеніміз, ол мансабын әрі дамытпайды. Оның орнына бір орында тұрып қалуда. Өйткені ол 5-ші қарашада Хасан Ндам Нжикамен шығады, делінген сайтта. Я, мен де бұл тақырыпты әбден қозғап тақырға айналдырғанмын. Болашақ қарсыласы да мықтылардан ау деп дивизиондағы барлық үздіктерді телдім. Бірақ көріп отырғандарыңыздай, әлем чемпионатының перспективасы автоматты түрде келесі маусымға ауысады. Қарашадағы сыннан соң Жәнібек ауылға қайтады. Сосын жаңа жылдан соң бұл іске қайта оралмақ. Өздеріңіз білетіндей ең қымбат нәрсе не? Әрине ол уақыт. Бұл ретте Әлімханұлы биыл керемет алға басушылық болмады. Бір жылын жоғалтты. Әлеуметтік желідегі ең шулы қазақ боксшысы осылайша жарқын мәлімдемелерінен еш нәрсе шығармады. Мүмкін тыныш жүру керек пе еді? Қазақта үндемегеннен үйдей бәле шығады деген сөз бар. Не болса да ақырын күтейік. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.